Абай облысының белсенділері жастар рухы жастар қанатының рухтастар республикалық жастар сыйлығының жеңімпаздары атанды. Қазақстанның түкпір-түпкірінен ыстық қайрат еңбек адамы, жылы жүрек жыл волонтеры, нұрлы ақыл үздік жас ғалым, қайсар жыл батыры, жылдың әлеуметтік жобасы белсенді рухташ жыл белсендісі, жастар рухы жастар қанатының үздік бөлімшесі және жастар рухы жастар қанатының үздік филиалы марапатталды. Өтінімдерді қабылдау биыл 7 желтоқсанда басталып, 14 желтоқсанда аяқталды. 22 желтоқсан күні Астана қаласында рухтастар республикалық жастар сыйлығының марапаттау рәсімі өтті. Осыған орай аталмыш шараға қатысып, облысымыздың намысын қорғап, жеңімпаз болып келе жатқан жерлестерімізді белсенді жастарымыз қолдау қошемет көрсетіп қарсы алды. Енді бұл жалпы сыйлықтың негізгі мақсаты бір жылдың көлемінде үздік болған облыстағы жастар саясатын жүзеге асырған облыстағы басқа салалар бойынша көптеген жетістікке жеткен жастарды марапаттау болып табылады. Әрине, біздің облыс биыл міне қаншама сын-қатерден өтті. Өздеріңіз білетіндей, өрт кезінде де біздің ерікті жастар, төтенше жағдайлар қызметкерлері ерекше жұмыс өрнегімен көзге түсті. Соның биыл бір жемісті нәтижесі болды деген ойдамыз. Енді қуанып жатырмыз, міне жастар болып, барлығымыз осы азаматтарды күтіп алуға келіп отырған жайымыз бар. Шара барысында Абай облысы жастар рухы жастар қанатының ұйымдастыру бөлімінің басшысы Бекзат Заманбек белсенді рухтас жыл белсендісі аталымымен Абай облысы төтенше жағдай департаменті нөмір 7 өрт сөндіру бөлімінің қарауыл бастығы азаматтық қорғау капитаны Елдос Нұртазаев қайсар жыл батыры атағын жеңіп алды. Бұл жетістік тек менің ғана емес, бүкіл өрт сөндірушілердің арқасы, солардың еңбегі түн демей, күн демей, суық демей, жылы демей осылай еліміздің тыныштығымен арпалыс жүрген әр өрт сөндіруші осы жеңіс солардікі деп білемін. Ол жерде сезім бөлек болды, бәрі қол шапалақтап, орнынан тұрып, ол ненің белгісі, ол өйткені ол өрт сөндірушілерге деген құрметтің белгісі. Сол үшін осылай өрт сөндірушілерді елеп ескеріп жатқан сол ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет, жастар рухтарымызға көп-көп рахмет. Бұл жетістік ортақ жетістік деп білеміз. Барлық жұмыстың, былайша айтқанда, маңдай тердің арқасы деп білемін. Әрине, оған жалғыз өзім ғана емес, барлық Абай облысының жастар рухы, рухтастардың арқасы. Әсер өте керемет. Жан-жақтан жиналған достарымызбен танысып, араласып, осындай бір үлкен жетістікке, бұл жалғыз менің ғана емес, бұл барша облыстың жеткен жеңісі, үлкен жетістігі деп білеміз. Жиналған өтінімдерді арнайы комиссия мүшелері тексеріп, әр номинация жеңімпазы жастар қанаты дайындаған арнайы ақшалай сыйлықтармен марапатталды. Арал Малиханова, Анатолий Чернов, Семей телеарнасы.